Естеріңізде болса, біз кешегі жаңалықтарымызда алтын алқалы ананың жеті баласымен бірге далада өмір сүріп жатқан айтқан болатынбыз. Бүгін Әсемгүл Жақыпова арнамызға алғыс айтып хабарласты. Бірақ әзірге көп баланаға жергілікті әкімшілік емес, дін өкілдері көмек қолын созып екі бөлмелі контейнер сыйлапты. Жеті баласына небәрі 13 мың теңге алатын көп балалы ана далада өмір сүргеннен гөрі темірден қоныс тапқандарына қуанады. Контейнер демесеңіз, іші қапталып, электр қуаты да тартылған. Тек жылу мен суын қосуға мүмкіншілік болмай отыр. Ал үш аптадан бері далада күнелткен отбасы жиһаздарын ішке кіргізуге кірісті. Контейнердің бір бөлмесінде ас ішіп, екіншісінен жатын бөлме жасаймыз дейді. Мешіт жамағаты контейнерді Рамазан айына орай сыйлапты. Мұнда алтын алқа иегері Әсемгүл Жақыпова жеті бірдей баласымен пәтер мәселесі шешілмейінше тұра бермек. Үкімет көмектеспе де халық көмектесіп жатқанға мына келіп қолыштарын беріп атсалысып жатқан каналдарға да рахметімді айтамын, халқыма да рахметімді айтамын. Осы халықтың арқасы екенін жаңа түсініп жатырмын.